Шымкентте ала жаздай тым тырыс болған жол құрылысшылары күз келгенде қала көшелерін шетінен қырнап, бұзып, қопаруға кірісті. Олардың бұл әрекеті демалыс маусымы аяқталып, оқу жылы басталған тұста жүріп тұруды қиындатып жіберді. Ал кейбір қайта салынып жатқан көшелердегі құрылыс сақалды нысанға айналып барады. Қазір шаһардағы көптеген көшедегі көрініс осы. Жонарқадан таспа тілгенде етіп, беткі тегіс қабатын сылып алып тастаған көліктер ыңыранған ауыр техникалардың арасымен әрең өтеді. Шаң-тозаң, жол жиектері үйілген тас пен бетонға толы. Осы бізде неге екенін білмеймін, күзде бастайды. Мына жаңбыр мен лай мен араласып, мына адамдардың жүріп тұруына өте кедергісін көп тегізіп жатады. Көп көшелерде байқаймын, бірақ қырылған көбісі әлі артынан әлі жаңбыр асфальт түспеген. Негізінде бірақ қырғаннан кейін артынан істеп кетсе де ол да жақсы болар еді. Ал тәулігіне 5000 автокөлік ары бері қатынайтын Адырбеков көшесіндегі құрылыс жоба бойынша бір жылда қайта салынып бітуі тиіс болған, бірақ 5 жылдан бері аяқталатын емес. Топографиялық түсірілім дұрыс жасалмағандықтан жер астындағы коммуникациялық желілер жұмысқа қиындық туғызуда, дейді құрылысшылар. Жолдың кеңейту себептерімен жол жиегіндегі орналасқан үйлердің мемлекет меншікке өткізу или болмаса сатып алу жайлы тездестіріп беруін өтінгенбіз. Қазір сол жайлы жұмыстар атқарылып жатыр. Біз соған қарап тіреліп тұрған болатынбыз. Ол мәселені бірнеше рет басқармаға шыққанбыз. Құрылыс жұмыстарының созбалаңға салынуына жол салуға қаралған 1,6 миллиард ақша жетпей қалды. Енді тағы да қаржы бөлініп отыр. Бағалардың көтерілуі және жобада қаралмаған жұмыстарды есепке ала отырып қайта жобалық сметалық жұмыстарды қайта қарау болды. Соңғы келісімшарт 2,6 миллиард теңге болды. Шаһарда құрылысы ұзаққа созылған нысан бір бұл емес. Жұлдыз елді мекеніндегі үлкен көпір әлдеқашан салынғанымен ешбір пайдасы болмады. Қазынаның қыруар қаржысы жұмсалған мына көпірдің салынғаны да 3-4 жылдан асып барады. Іргедегі үйлердің төрттілігі болмаса әлі күнге үстімен бірде бір техника жүрген емес. Өйткені өткелдің басы барда аяғы жоқ. Көпірдің екіншісі қазір жарғабаққа барып тіреліп тұр. Осылайша Шымкенттің жұртшылығы бітпейтін құрылыс кешеуілдеген жұмыстың арқасында айналма жол іздеп, уақытын кептелістерде бос өткізумен жүр. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.